Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін болатын мен, Қуандық Азамат. Бүгінгі видеода мен сіздерге тегін интернет туралы түсіретін боламын. Ал сіздер видеоның соңына дейін қарап, осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Ал біз бастаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай, жаңадан шыққан VPN, Супер VPN, 2023 жылы шыққан VPN. Бұл VPN-ді сіздер Play Markеттен және де App Store'дан скачать ете аласыздар. Поискке «Супер VPN Stable Fast VPN» деп жазатын боласыздар немесе бұл приложение ссылкасын сіздерге описанияға қалдырып кететін боламын. Сіздер описанияға өтіп, ссылканы басып, осы приложениені скачать ететін боласыздар. Ал біз «Открыть» дегенді басатын боламыз. Мында біз «Ауто» дегенді басатын боламыз. Ауто, мында сервер таңдайтын боламыз. Ауто, бізге VIP, VIP. Жоқ, мында, достар, сіздер мында бәрі VIP, достар. Көріп тұрғаныңыздай, сіздерге мына жерге басқан дұрыс. Мінекей, сіздерге стрелкамен көрсетіп отыратын боламын. Сіздер менен қайталап отыруларыңыз керек, сол кезде сіздерде интернет істеуі тиіс. Басасыздар және де мында «Connecting» деп шығуы тиіс. Күтетін боламыз. Мінекей, достар, мында бізде кілт пайда болды. Бұл кілт пайда болғанның себебі сіздерде интернет жасады деген сөз. Мінекей, көріп тұрғаныңыздай, США, сервер США, location 29.146, тағы да басқа, көріп тұрғаныңыздай. Ал біз қазір Ютубқа кіріп тексеретін боламыз. Сіздер видеоны соңына дейін қараңыздар және де видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Біз Ютубқа кіретін боламыз және де кішкене күтетін боламыз. Интернет өте слабый емес және де скорости да жаман емес, өте жақсы. Астыға қарай көретін боламыз түсіп. Мінекей, жаман емес, скорости жаман емес, былай көруге болады екен. Ал қазір мен өзімнің аккаунтыма кіріп, бір кез келген видеоға кіретін, көретін боламыз. «Мой канал» басамыз және де сіздер өздеріңізге керекті, пайдалы видеолар іздеп жүрсеңіздер, менің каналыма өтсеңіздер болады. Мұнда сіздерге керекті өте керемет видеолар бар: VPN, тағы да пайдалы видеолар, тағы да басқа видеолар өте көп, көріп тұрғаныңыздай. Сондықтан, достар, менің YouTube каналыма өтіп, видеома лайк басып, арнаға тіркеліп, видеоларды көріңіздер. Ал біз мұнда «Мой Билайн» приложениесі арқылы қалай тегін интернет алуға болады деген видеоны көретін боламыз. Загрузка және де реклама. Ал бұл реклама, әрине, интернет жасап тұр деген сөз. Мында кішкене қатып қалды, арасында қатуы мүмкін. Мінекей, қайтадан жасады, екінші реклама шығып жатыр. Мінекей, видео жасап тұр. Бұл видеоны да көрсеңіздер болады. Бұл видео 1100 просмотр жинапты және де 45 лайк. Менің лайкымды есептемегенде, менің лайкымды есептемегенде, 44 лайк жиналып тұр. Өте керемет. Және де 1100 просмотр, өте керемет, достар. Ал мінекей, достар, VPN жасап тұр. Ютубқа кірдік, видео көрдік, өте керемет, скорости орташа. Ал сіздермен болған мен, Қуандық Азамат. Видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер.